19 қазан еліміздегі құтқарушылардың кәсіби мерекесі. Төтенше жағдайда адам жанының арашасы бола білген мамандық иелері бұл мейрамды ерекше атап өтеді. От пен судың арасында жүрген қызметкерлер қашанда қарашаның қамы үшін тер төгеді. Адал еңбек жолында тіпті өмірлерін де қиып жатады. Атаулы дата қарсаңында әріптесім Нұржол Жақсылық төтеншеліктерді мерекемен құттықтап қайтты. Тура осыдан 28 жыл бұрын 1995 жылы мемлекет басшысының жарлығымен Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комитеті құрылды. Осы құжат негізінде 19 қазан құтқарушылар күні болып белгіленді. Таңның атысы, кештің батысы тұрғындар тыныштығын қамтамасыз етіп жіті қадағалайтын. Мамандық иелері күні бүгінге дейін халыққа қалтқысыз еңбек етіп келеді. Облыс орталығындағы өрт сөндіру бөлімдері де төтенше жағдайға қашанда сақадай сай. Солардың бірі 14 мамандандырылған өрт сөндіру бөлімі. Бұл өрт сөндіру бөлімінде 44 қызметкер жұмыс істейді, алайда оның 16-сы отан үшін отқа түскен бейбіт күннің батырлары. Солардың бірі Әділхан Айтжанов, жас құтқарушы, осы салада қызмет етіп келе жатқанына 2 жылдан асқан. Әділхан өз сөзінде қызыл жалынның ортасында талай қалып қойса да, бұл салада жүргеніне ешқашан өкінбейтінін жеткізді. Алмагүл ықшам ауданында көп қабатты үйлерде 12-ші қабатта подъездің ішінде қоқыс қалдықтан жану болды. Сол кезде подъездің ішін бәрін түтін алып кеткен кезде адамдарды эвакуация жасадық. Бір пәтердің ішіне тұрғын қалып қойған. Сол кезде сол қызды құтқарып алғыс алған кезіміз бар. Қамыстың ортасында қалып қойған кезіміз де болды. Екі жақтан от қоршап, және қамыстың ішінде жүру қиын. Аяғың батып кетеді қамыстың арасына. Сол уақытта қауіп қатерден әрең қашып, оттан әрең қашып шыққан кезіміз болды. Геолог елді мекенде орналасқан номер 14 өрт сөндіру бөлімі биыл төтеншеліктер үшін пайдалануға берілген. Қазіргі таңда мұнда 4 қарауыл бастығы, 8 көлік жүргізушісі, 2 өрт сөндіру автокөлігі бар. Қысы жазы аянбайтын қызметкерлер бөлімде тәулік бойы жұмыс істейді. Бүгінде құтқарушылар төтенше жағдайларды жою жұмыстарына қатысуға дайын болу үшін арнайы медициналық, психологиялық әзірлігін, авариялық құтқару құрылымдарының құрамындағы қызмет дағдыларын үнемі жетілдіріп отырады. Оның ішінде кіретін де маған жеке құрамдарын. Күнделікті сабақ кестесі бар, өздерінің жауынгерлік сабақ кестесі жұмыс жүргізеді. Сонымен қатар шұғылы болады, өзіміздің тазалық жаттығу деген сияқты өрт кетіру сабақтары болады. Сонымен қатар осы үш айдың ішінде ашқанымызда үш ай болды ғой, үш айдың ішінде біздер деген жауынгерлік кестеге сай шұғылы саны деген 10 рет өртке шықтық. Оның ішінде 5 тұрғын үйде, осының 3 автокөлікте, 2 тұрғын үйдің аумағында сарай жануынан шықтық. Және де 41 рет өртке бір жануы болды, соған шықтық. Құрметті әріптестер, және ардагерлер, келе жатқан 19 қазан құтқарушы күні менен шын жүректен құттықтаймын. Барлықтарыңа зор денсаулық, қажымас қайрат, отбасыңыз амандық, тек осындай жеміс құрғақ болсын. Қорыта айтқанда облыс бойынша 14 өрт сөндіру бөлімі бар. Оның 5-і облыс орталығында орналасқан. Әрі өңіріміздегі тұрғындардың тыныштығы үшін 800-ден аса құтқарушы тәулік бойы көз ілместен қызмет атқарады. Нұржол Жақсылық, Тілекқабыл Ғұмар, жаңалық қызметі.